Батыс Қазақстан облысының бірқатар елді мекендерінде су тасқыны қаупі бар. Жағдай әлі де шиеленісіп тұр. Республикалық маңызы бар трассалардың бойына су толып кеткен. Төтенше жағдай департаменті және Қазгидромет акционерлік қоғамы өкілдері өңірлік коммуникациялар қызметінің брифингінде ағымдағы жағдай туралы айтып берді. Бүгінгі таңда су тасқыны жағдайына байланысты облыс бойынша қауіпті аймақтан 297 адам эвакуацияланды. Бөрлі, Теректі аудандарында автомобиль жолдарының 4-ші учаскісінде су тасқыны тіркелді. Бөрлі, Қаратөбе, Шыңғырлау, Бәйтерек ауданында 11-ші учаскіде жол төсемін су шайып кетті. Қазір уақытта Қаратөбе, Сырым, Тасқал аудандарында қауіп кетті. Қазіргі таңда тек оларда жұмыс жаңағы су кірген үйлерден су шығарылды. Енді қаладан қалған аула қоралардағы көшелердегі су сору жұмыстары, сонымен қатар адамдарға азық-түлік және басқа су тұрған жерлерде қайықпен жұмыстарын жүргізу бірлесіп жұмыстанып отырмыз. Су деңгейінің көтерілуі Оралда, Көшім каналында, Кіші өзен, Елек өзендерінде, сондай-ақ Деркул және Шаған өзендерінде байқалды. Төтенше жағдай департаменті күштерімен Деркул және Шаған өзендеріне мониторинг жүргізілуде. Бүгінгі таңда Жайық өзенінде судың көтерілу деңгейі 432 сантиметр, ал су деңгейінің қауіпті мөлшері 850 сантиметр. 2023 жылы су тасу кезеңіне Жайық өзені бассейнде өзендерінде көктемгі тасқынның максималды деңгейі норма шамасында және нормадан 50-200 сантиметрге жоғары болады деп болжануда. Яғни мына Жайық өзені бойынша Орал қаласы маңындағы маңында судың деңгейі 700-800 сантиметрге көтеріледі деп күтілуде. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі күні Шыңғырлау, Бөрлі, Қазталов, Қаратөбе аудандарында, сондай-ақ Бәйтеректе төтенше жағдай режимі жарияланды. Шыңғырлау ауданында 11 наурызда су тасқыны кезінде 2 адам жоғалып, олардың бірі өлі табылды. Облыстық полиция департаментінің хабарлауынша, өлімге суға батып кету себеп болған. Пневмонияға шалдыққан 2 адам Бөрлі аудандық ауруханасына жеткізілді. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.